Құрбымның үйіне қонуға барам. Кәмелет жасына толмаған қос Петропавлдық атанасын алдап, түн ішінде достарымен көше кезген. Жасөспірім қыздар балалар профилактикасы және бақылау акциясы аясында ұйымдастырылған рейд барысында анықталды. Мұндай жағдайда қандай жауапкершілік қарастырылған? Сюжетке назар аударайық. Тамыздың 5-ші жұлдызынан түсіндіру жұмысы, қорытындысында рейд. Петропавлдағы тәртіп сақшылары балалар профилактикасы және бақылау акциясының соңғы күні көшеде тексеріс шарасын ұйымдастырды. Түнгі 12:30. Бұл уақытта мобильді топ Жамбыл көшесіндегі Тайга сауда үйінің маңында екі жігіт пен екі қызды тоқтатты. Тілдесу барысында 3 жасөспірімнің кәмелетке толмағаны анықталды. Қыздар ата-аналарын алдап далаға шыққан екен. Нәтижесінде олармен әңгіме жүргізілді, ал оқиға орнына шақыртылған әке-шеше шешелеріне қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. А я при чем? Дверь открыть просто не можем. Можете открыть? Мамандар шақырту бойынша Береке ықшамауданына да барды. Мұнда тұрғындар ішімдік ішетін және түн тыныштығын бұзатын көршілеріне қатысты шағым білдірген. Аталған мекенжайда 34 жастағы әйел мен оның 4-ші және 8-ші сыныпта оқитын балалар анықталды. Инспекторлар нәзік жандымен әңгіме жүргізіп, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 127-ші бабы, кәмелетке толмаған адамды тәрбиелеу және оған білім беру, оның құқықтары мен мүдделерін қорғау жөніндегі міндеттерді орындама бойынша хаттама толтырды. Сондай-ақ профилактикалық есепке қою үшін ювеналдық полиция бөлімшесіне шақырды. Полиция басқармасына көршілердің шағымдануы бойынша Береке ауданындағы бір мекенжай тексерілді. Мекенжайға келген бетте үйдегі толық антисанитария, сонымен қатар үйдегі лас болуына байланысты балалардың үстінде лас киімдері бар, сонымен қатар ата-анасының ішімдік ішуіне байланысты екі ата-ана бізде ювеналдық полиция бөлімшесіне есепке қойылды. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 127-ші бабы 1-ші бөлімі бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Мобильді топ Береке ықшам ауданы мен орталықтан бөлек Оюут, Ойқала және Жұмысшы кентінде болды. Мұнда да бауыр еті балаларының тәрбиесіне көңіл бөлмейтін ата-аналармен әңгіме жүргізілді. Ол қыздарға заң бұзушылықтар жайлы айтылды. Өзекті мәселе қанша көтерілгенімен қоғам арасында кәмелетке толмағандардың қатысуымен түрлі факты тіркелуде. Көп жағдайда мұның соңы есепке қою мен тәртіп сақшылары тарапынан ұдайы тексеріспен аяқталады. Қазіргі күні қалалық полиция басқармасының есебінде 48 жас тұр екен. Олардың 47-сі үстіміздегі жылы қойылыпты. Байболат Бектемірұлы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.